Әлемдік кинопрокаттан небәрі 2 долларғана жинаған қандай фильм? Әлішер Кәрімов әріптестерінің көмегіне зәрул. Пластикалық ота жасатқандарын жасырып жүрген жұлдыздарды әшкереледік. Әлемдегі ең атақты трансгендер Кейтлин Дженнер таңғалдырудан жалықпай келеді. Алдавай мен Эненбек не үшін қосылды? Пайдасы кімге тиер екен? Сәлем достар, эфирде ревью бағдарламасы. Еңбектің еш кеткені деген осы болар. Шетелдік сайттардың бірі әлемдік кинопрокатта қаржы жинай алмаған туындылардың тізімін ұсынған екен. Дәл осындай олқылық отандық кинонарықта да орын алып отыр. Біз бүгін кассаны қаржыға толтыра алмаған қазақстандық фильмдердің топтамасын жасап, осы тақырыпқа қатысты мамандардың пікірін білген едік. Кез келген сала кәсіби шеберлікті талап етеді. Мәселен, киноиндустрия. Әлемдік фильмдердің ішінде сапасы сын көтермей, көрермені күрт азайған кинокартиналардың рейтингі шыққан. Скоро все закончится. Похоже, утро будет жарким. Ограбление по-американски көрермен жинай алмаған фильмдердің соңғысы. Түсірілім тобы бұл кинокартинаға 10 миллион ақш долларын жұмсап, нәтижесінде 5000 доллар ғана қаржы тапқан. Остальное получишь, когда выполнишь работу. Какого черта? Сонымен қатар соңғы кездері Адам Сэндлерді танымалдылығының арқасында киноалаңына шақырғанымен әзілкеш актердің түскен фильмдері табыссыз туындылардың тізіміне ене беретін болған. Привет, Маша. Ты говорящий? Я давно ждал тебя. Ал ресейдің кинонарығында режиссер Андрей Кончаловский «Шылкунчик» и «Крысиный король» атты фильміне 90 миллион ақш ақшасын жұмсап, соңында миллионның өзін жинай алмаған екен. Әлем кино тарихында 2 доллар ғана жинаған фильм де бар көрінеді. Дәл осындай үрдіс біздің елде де белең алып отырған жай бар. Биыл ғана қалың көпшілікке жол тартқан отандық киноларды бізде мамандардың кеңесіне сүйеніп сараптап көрдік. Запомни, у шымкентского варианта всегда есть. Әрдайым шындықты айт. Сонда мида артық зат сақтаудың да қажеті жоқ. Жарнамасы жер жарып, шымкенттіктер жайлы түсірілген фильм мен студенттердің өмірін бейнелейтін өмірай туындылары көрерменге ұсынылған сәттен бастап сыннан көз ашпай тапқан қаржысы да көңілді қуантпаған. Потому что шымкентский және өмірай фильмдерінің сынға қалып, қаржыға кенелмеуіне бір ғана себеп бар. Бұл қос картинада белгілі бір аудиторияға арналған көрерменнің келмеуінің себебі осы деп ойлаймын. Сондай-ақ, бұл қатарда отандық режиссерлар таспалаған «Ритм города» атты фильм де бар. Түсірілім тобына табыс әкелмеген бұл туынды жайлы да Кәрімнің айтары бар. «Ритм города» фильмінде толығымен көңілге қонымсыз сюжетті бейнелеген. Тіпті сол кинода ойнаған актерлармен де сөйлестім. Оларда бұл сөзімді қолдап отыр. Яғни фильм кәсібиліктен жұрдай, былыққа толы. Киносыншының сөзіне сенсек, Ақан Сатаев жарыққа шығарған «Рекетир»дің екінші фильмі де алғашқы бөлімдегі жетістігіне жете алмаған. «Рекетир 2» фильмі түсірілім тобы күткенде аса көлемді қаржы жинай алмады. Оны да жасырмауымыз керек. Бірақ жарнамаға кеткен ақшаны қайтарып алғанымен табысы көңіл қуантарлықтай емес. Әдемі Сейфулла, Серікқазы Аязбаев, Ерлан Абдуалиев, ревю жаңалықтары. Әнші Әлішер Кәрімов фобияға шалдықты. Ол енді өзінің клиптеріне жалғыз түсуге жүрексініп жүрсе керек. Осыдан бірнеше ай бұрын әнші Шахизадамен бірлесе бейне баян таспалаған болса, бұл жолы отандық шоу-бизнестегі бір емес, бірнеше әріптестерін түсірілім алаңына шақырған. Соңғы кездер Әлішер Кәрімов шоу-бизнестегі әріптестерінің қасынан табылып, тіпті олардан алшақтап кетуге қорқатын сынды. Оның клиптеріндегі кейіпкерлер де дәл осы әншілер қауымы. Жақында ғана Шахизадамен жарыққа шығарған бейнебаянының ізін суытпай, бүгінде тағы бір туындыны таспалап жатыр. Жаңа клипте бой көрсететін Әлішердің әріптестерінің саны күрт өскен. Певица Санта, Дильнас Ахмадиева, молодая группа Люпель, композитор песни Павел Ли, певец Турал, народный исполнитель Омир Кулайниязов и моя сестренка. Бірлігіміз жарасқан. Дәл осында декорацияны қолданы патриоттығанге бүркітті кезінде клип түсірген еді. Алайда Әлішердің бұл ұқсастыққа айтарымын ау.
абсолютно не похож на клип Беркута. Бұл бейнебаян Бүркіттің клипіне мүлдем ұқсамайтынын айтқым келеді, тақырыбы да басқа. Сондай-ақ оның клипінде еліміздің керемет жерлері көрсетілсе, менің бейнебаянымда көп ұлтты Қазақстанның достығы суреттеледі. В этой песне все-таки больше о дружбе народа. Сонымен қатар 130-дан астам ұлыстың өкілін бір бейнебаянға тоғыстыруға тырысқан тағы бір топ бар. Ол көп ұлтты Қазақстанды тойлауға шақырған Indigo Girls Band. Дәл осындай сан түрлі мысалдардың арқасында Әлішер бастап қойынан айнып, өзінің әлі жарқа шықпаған клипінен Бүркіттің бейнебаянына ұқсастықты таптау әйтеуір. Бүркіт сияқты өзімнің клипіме әншілерді түсірдім, өйткені ол менің ағам, жерлесім, одан үлгі алуға болады деп ойлайым. Сондықтан осындай қадамға бардым. Осылайша бірлігі жарасқан елдің бүгінгі бейнесін көрсетуді көздеген Әлішер Кәрімовтің кезекті клипі осы айдың аяғында қалың көпшілікке жол тартпақ. Серікқазы Аязбаев, Ғани Қалуов, Ревью жаңалықтары. Концерттер, ән сапарлар, түсірілімдер тағысын тағы. Осындай жұмыс кестесінің кесірінен жұлдыздардың өмірі нақтырақ айтсақ, отбасылық өмірі бұралаң мен шырғалаңға толы. Өнер әлемінде домбыраның қос ішегінде жұптаса ғұмырын бір арнаға тоғыстырып, кейіннен әңгімесі таусылған жұбайлар тізіміне қосылып жатқандары да жетерлік. Сонымен қайсысы көп? Қой жылы көптеген өнер иелерінің шаңырақ көтеруімен есте қалып той жылы боп жалғасып келе жатыр. Алайда ақ пен қарасы қатар жүретіндіктен ажырасу фактілерінің де саны аз емес. Отағасымен 13 жыл отасқан Гвен Стефани ақыры ажырасып тынды. Белгілі болғандай шаңырағын шайқалтқан күйеуінің жеңіл жүрсе екен. Бұл тізімде Джулия Робертс те бар. Күйеуін қатты қызғанамын деп мінезін қатты шектенсіз көрсеткен ол 13 жыл бірге өмір сүрген жұбайымен жылын екіге айырды. Сондай-ақ Холли Берри мен Оливия Мартинс, Агния Дектовскита мен Алексей Чадов та ажырасты. Бұл шетелдік отбасылардың хикаясы. Қазақстандық өнер иесі актер Нұрлан Әлімжанов та өкінішке орай ажырасқандар тізімінен табылып отыр. Мне нужен Валя. Ты только что мимо него в общей комнате прошла. Нет, не нужен, а нужен. Я не могу встречаться с другими парнями. Универ сериалының жылдызы Анна Хилькевич екінші рет тұрмыс құрды. Актриса Артур есімді бизнесмен жігітпен 2012 жылдан бері кездесіп, осы жылдың басындағы үйленбекші болыпты. Бірақ бұйырған күн 7 тамызға сәйкес келді. Сондай-ақ күні кеше Гай Ричи мен Джеки Энслидің де үйлену тойы өтті. Атақты режиссер мен Сәмбике бұл айтулы оқиғаны жасырын түрде ұйымдастырса да, қуаныштарымен бөлісуге келгендер фотоларда ғаламторға жүктеп жіберген. Миссис Теру Голливуд жұлдызы Дженнифер Энистонды енді осылай атауға болады. 46 жастағы актриса мен жүрегін жаулаған Джастин Теру мырзада некелерін жасырын түрде өткізді. Алайда көзі қырағы журналистердің арқасында бұл тойдың қызықтары да жария етілді. Қой жылында қазақстандық жұлдыздар да тойдан тойға шапқылап жүр. Бірі үйленіп, енді бірі әріптес достарының қуанышына ортақтасуға бар күш жігерін салуда. Арулардың жүрегін жаулаған жігіттер бүгінде отағасы. Солардың қатарында актер тележүргізуші Бауыржан Сатов та бар. Жас келіннің есімі Мөлдір. Сондай-ақ 6 жыл көңіл жарастырған Алан Черкасов пен Анастасия Клещенко өмірін бір арнаға тоғыстырды. Отағасы жұбайының FM добында өнер көрсетуіне қарсы емес. Десекте Анастасия отбасына көп көңіл бөлетіндігін жеткізді. Ну что, ребят, у нас есть 15 секунд для того, чтобы в Инстаграме поделиться своей новостью. Мы стали муж и жена. Одна сатана. Показываем нашим всем гостям. Вот они все. Перцы тобының экс-солисі суперстар жобасының тілегі Ринат Малсайков та Павлодарда үйлену тойын өткізді. Қалыңдығы Сабина Қалиақпарова 2011 жылы Мисс Астана сұлулық байқауының вице-мисі атанған. Орталық мешітте некесін қидырған Ринат салт-дәстүр бойынша сүйіктісін ұзатып алған болатын. Сондай-ақ 7 тамыз күні Атырау облысында бала кезден терінің ерте қартаю сырқатына шалдыққан Нұржан Өркешбаев үйленді. Жиылғандардың назары аққудай иілген ақ келін Әсемгүлге ауды. Жас жұбайлар құрдас, екеуі де 24-те. 300-ге тарта келген қонақтар арасында арнайы шақырылған «Пусть говорят» ток-шоуының жүргізушісі Андрей Малахов төбе көрсетпек, бірақ өзінің продюсер арқылы сәлемін жолдап сыйлығын салып жіберетініне уәде беріпті. 2011 жылдың 90-сында Нұржанға екі кезеңді кешенді косметологиялық операция жасалған. Дәрігерлер сыртқы қартаюдан өзге Нұржанның ағзасында ешқандай қайтымсыз процесс жүріп жатпағанына сендірген болатын. Өмір соқпағында жұптасып жеткен жетістік шыдамдылық пен табандылықтың жемісі, қиқар мінез бен ашу, қызғаныш пен қаталдықтың бәрін түсіністік пен сабырға жеңдіріп, отбасыларымыздың шаңырағы биік болғай. Абай Түзелбай, Ревью жаңалықтары. Батыстық жұлдыздардың тағы бірі Жизель Бундхен пластикалық ота жасатты. Сәнбеке Париждегі сапардан оралып, халық алдына тұңғыш рет шықты. Францияда ол төсін қалыпқа келтіріп, қабағын ажарландырыпты. Мұндай оталарды жасатуда біздің жұлдыздар да бір мысқал кем түспейді.
Тек әлемдік әріптестеріне қарағанда, бұндай ақпаратты жасырын ұстауды жөн санайды. Түрк елбетіне көңілі толмай пластикалық ота көмегіне жүгінген жұлдыздарда, қарапайым жандарда жетерлік арамызда. Бірақ мінсіз келбет қалыптастыру жолында біраз тер төккендерін әсіресе танымал тұлғалар көпшіліктен жасырып қалуға тырысады. Неліктен деген сауалға жауап іздеп көрдік. Бұл ізденіс барысында талай сыр ашылып, біраз құпия әшкере болды. Возможно. Менің ойымша лидо қабағына ота жасатқан, дегенмен мұны нақты айта алмаймын. Егер хирург өз жұмысын мінсіз атқарса, оның ізін байқау қиын. Мақпал Исабекова блефаропластика жасатқан болуы мүмкін, тіпті липофилинг те жасатқан болуы мүмкін. Себебі бет пішіні өзгерген. Лидо мен Мақпал Исабекованың пластикалық хирург көмегіне жүгінуі әбден мүмкін деген маман Сиви Махмуди мен Жәмиле Серкебаеваның суреттер арқылы баға беруге кірісті. Мына суреттерге қарап блефаропластика жасатқанын аңғару қиын емес. Себебі бірінші суретте мүлдем көрінбейтін қабақ, келесісінде айқын аңғарылып тұр. Бұл жерде ешқандай пластикалық отаның ізі байқалмайды, тек косметологиялық екпелер жасалған болуы мүмкін. Маманның бұл ойын алматылықтар да құптап отыр. Көпшілік сапалы жасалған бетерлеу жұмыстары мен кәсіби фотографтың жұмысы үйлесім тапқанда мінсіз келбет қалыптастыруға болатынына сенімді. Бірақ отаның нәтижесі білінетінде жоққа шығармайды. Меніңше лидо ота жасатқан сынды, себебі оның сұлулығы табиғи емес. Жасатқан шығар. Қай жерде? Менің ойымша бетіне. Лидо төсін үлкейткен сияқты. Жәмиле Серкебаева бетін тарттырған сынды. Табиғи сұлулықты пластикалық хирургтың көмегімен одан әрі әрлей түссе, мінсіз мүсін қалыптастыру жолы оңайырақ болмақ. Дегенмен артық қылам деп тыртық қылып алғандардың да әлемде саны көп екенін естен шығармағайсыз. Жай ғана жасалатын ота деген ұғым жоқ. Кез келген ота қауіп-қатерге толы, әрі қиын. Отаның жасалу техникасы мінсіз болуы мүмкін, бірақ ағза жаңа образды қабылдай алмайтын жағдайларда жиі кездесіп жатады. Абырой болғанда голливудтық кейбір жұлдыздармен салыстырсақ, біздің өнерлерінен сәтсіз отаның ізі де байқалмайды. Әдемі Сейфолла, Дәурен Мерғалиев, Ревю жаңалықтары. Бүгінде мен Кейтпін атты шоу арқылы өзінің еркек кіндіктіден нәзік жандыға айналғандығын барша жұртшылыққа жариялап жүрген Кейтлин Дженнер ессіз әрекеттердің тағы бірін паш етті. Бұл жолы ол суға түсуге арналған киіммен шығып, жартылай жалағаш денесін көрсетті. Олимпиада чемпионы Брюс Дженнердің Кейтлинге айналған 65 жастағы трансгендер дүйім жұрттың назарын өзіне аударуды көздеген соншалық кез келген бассыздыққа баруға дайын екенін жеткізді. Тіпті бір ер азаматпен көңіл жарастырудан да кетәрі еместігін айтады. Америкалық арналардың бірінде жүріп жатқан I'm Kate реалити шоуында Кейтлин енді суға түсетін киіммен шартылай жалаңаш денесін көрсетіп мақтанып алды. Арнайы киімді Ким Кардашьянның өзі таңдап беріпті. Дегенмен Кейттің бітімі нәзік жандылардікіндей сұлу деуге ауыз бармайды. Айда табиғатқа қарсы шығалмасын қашан ұғынар екен. Бір жылдан астам уақыт бұрын өз сезімдері жайлы жұртшылыққа жария еткен қос ғашық. Сумеркидің жұлдызы Роберт Паттинсон мен әнші Талия Барнетт үйленбекші деген сыбыс шықты. Шөптің басын қимылдатқан жел Роберттің ата-анасынан шыққан. Олар ұлдарының тойы дүркіреп өткенін қалайды екен. Ал Талия болса, кішігірім кеш өткізумен ғана шектелуді қалап отыр. Дегенмен әзірге салтанаттың қай кезеңдерде болатыны белгісіз. Батыстағы көп балалы үлгілі жанұялардың бірі саналатын Бекхэмдерді жанкүйерлері сынның садағына мықта біліп алды. Бұл жолы дау тудырған отбасының кенжесі 4 жастағы Харпердің Лос-Анджелес көшелерінің бірінде әкесімен қыдырып жүріп, емізік емгендігі болды. Жанкүйерлер тарапынан Дэвид пен Викторияға бала тәрбиесіне немқұрайды қарады деген айыптаулар жауып жатыр. Бұған атақты педиатрлар да үн қосты. Айтуларынша, емізік сәбиге бір жасқа дейін ғана рұқсат етілген екен. Әдемі Сейфолла, Ревю жаңалықтары. Әннің де естісі мен есері бар. Сіз үшін жарыққа шыққан жаңа туындының әуені маңызды ма, әлде сөзіне зейін қоясыз ба? Сақтай мен той әндерінің бірлесуіне көз қарасыңыз қалай? Әншілеріміз тыңдарманның талғамынан шығу үшін түрлі қадамдарға барудан тайсалмайды. Сол секілді жұптасып өнер көрсетуді жөн санаған Алдабай мен Әнінбек тобының жігіттері де жаңа әндерін жарнап ала білек. Алдабайлық жігіттердің шығармашылық жолы кезінде Қыздар ай әнімен танылған Әнінбек тобымен тоғысты. Оңтүстікте кездейсоқ жүздескен олар сол күні ақ жұптасып ән шырқауға бел буған. 2 сағатта жарыққа шыққан туынды қазақ тілінде болғанымен, шәкәрімше айтсақ, бұл ән бұрынғы әннен өзгерек.
Айнэнбек пен Алдабай топтары жаңа әндерін жалпақ жұртқа таратып, хитке айналдырудың төте жолын тапқандай. Ұтымды шешім Инстаграм желісінде жарияланған байқау. Сыйлығы да көпшілікке ұнамды. Песня классная. Ән өте керемет. Оны тыңдармандар арасында таратудың түрлі жолы бар ғой. Бірақ біз жаңа туындымызды көпшілікке осылай сіңіруді жөн көрдік. Мамбо дэнс ұнамды болса керек. Барлығы жақсы қабылдап жатыр. Сами поддержат. Өнер әлеміне қайта оралған Айнэнбек неліктен бұл жігіттермен бірлесті деген заңды сауал туындайды. Көпшілікке кеңінен танылу мақсатында ма, әлде олар Алдабайдың арқасында үлкен сахнаға оралуды көздеп отыр ма? Әркім әрқалай түсінуі мүмкін. Бізде жасыратын ештеңе жоқ. Көптен бері ән жазған жоқпыз, сахнаға шыққан жоқпыз деп айтсақ болады. Қазір осындай достарымызбен ән салып, кішкене бірімізді-біріміз жетектеген сияқты болып көрінсекте, ол жаман емес деп ойлаймын. Мүмкін керісінше, шымкенттік жігіттердің демеуімен Алдабай той бизнестің төрінен орын табар ма екен? Біз өнерде әріптес, ал өмірде достармыз. Бірде біз биікке көтерілсек, басқа кезде олар жоғары сатыдан көрінуі мүмкін. Бастысы біз бір-бірімізді қашанда қолдаймыз. Бірінші орынға адамгершілікті қоямыз. Надо дружить. Сонымен жігіттер алдағы уақытта бірге өнер көрсетуге ниетті болғанымен бейнебаянға асықпаймыз деді. Себебі жақында жаңа клипі жарық көретін Алдабай Алдабайлықтар тағы бір бейнебаянның түсірілімін жоспарлап отыр. Айта кетейік, қалың көпшілік қатысып жатқан Инста байқаудың қорытындысы күрең күздің бірінші күнінде жарияланбақ. Абай Түзелбай, Дәулет Атабаев, Ғани Қалуов, Ревю жаңалықтары. Тырнағыңызды сәндетуге барып, масайып қалуыңыз мүмкін. Беверли-Хиллстағы клиенттерге қызмет көрсету жолында жаңа тыныс. Биылғы жылдың тың жаңалығы тырнақ бары. Тек бояп, сәндеп қана қоймайды. Күтпеген жайттарда орын алуы ғажап емес. Арзанның сорпасы татымайды. Бұл Голливудтың жазылмаған заңы іспетті. Мұндағы ақылды жандар тың дүние тапқан шатырмысуын тоқтатпайды. Назарларыңызға тырнақ барын ұсынамыз. Бір бокал аққайнар алып, тырнақтарыңызды түрлі-түрлі етіп сәндей аласыз. Мұндағылар сіздің гауһар тастай жарқырауыңызға жәрдем береді. Бұл өте керемет жер. Достарыңмен келесіңде еш асығыссыз отыра бересің. Әдемліктің әлемінен жасарып, жаңарып шығуға болады. Мұндағы ерекше процедура магнитті скраб тұтынушылардың талғамынан шығып, қанағаттандыру жолында білікті мамандар тынбай еңбектенеді. Ал қызметтің құны жайлы менеджерлер ештеңе айтпайды. Ал біз өз кезегімізде келушілерін қорқытып алғысы келмейтін болар деп бағамдадық. Абай Түзелбай, Ревю жаңалықтары. Көзі қарақты көрерменге ырғақты әндерімен танылған Серік Ибрагимовтың дәл осылай билегенін енді көрмеуіңіз мүмкін. Неге десеңіздер, осы уақытқа дейін реги жанрында, яғни жеңіл әндерді шырқайтын ол, бұдан былай лирикалық әуендерді жанына серік етпек. Жаңа образы жайлы әншінің өз айтып берсін. Жүрдек пойыз кетті, саған қолым жетті. Арулар мен вокзалда қауышып, үйіне жаяу жететін әнші Серік Ибрагимов халыққа танымал болған. Бастапқы бағытынан бас тартуға белін бекем буып отырған сында. Дәл осындай жеңіл әндерді шырқап жүрген Серік алдағы күндері сезімді селдеткізетін лирикалық баяу әндерді орындамақ. Бұл образ әншінің енді ғана таспалап жатқан су жаңа бейне баянынан бастау алмақ. Бұл өзімнің де жүрегімнен шыққанын және Алтынбек аға да өзінің жақсы бағасын беріп және көп тыңдармандар, адамдар жақсы пікір қалдырып жатыр. Әуенін өз жазып, мәтінін Төреғали Төреәлі және Қайнар Алагөзов сынды қос ақынға жаздыртқан келмаған әні. Осылайша клип түсірмес бұрын сан түрлі сараптан өткен екен. Жүрегімді жылатпа жаным, мені мейлі сағынба сағын. Арман болған күндердің, бірге жүрген күндердің, аламысың есеңе бәрін. Бүгінде тойдың көркін қыздырып жүрген Серік ырғақты әндерді баяу әуенге ауыстырғандағы себебін былайша жеткізді. Күніге бір тамақты жей берсеңіз, ығырыңыз шығып кетеді, сондықтан арасында осындай бір арасында сорпа ішіп тұру керек деген сияқты. Арасында салат жеп тұру керек деген сияқты сондай сияқты нәрселер бұның бәрі. Әншінің сезімді селдеткізер сазда әуендерге аңсар ауғанына тағы бір себеп бар. Ол осы уақытқа дейін халықты билетсем, енді тыңдарман ойын тұңғиыққа бойлатып, көздеріне жас алдырсам деп отыр. Мүмкін халықты ойландыру керек шығар, мүмкін бір ойға батырып, мүмкін жылайтын жерінде жылату керек шығар деп ойлаймын енді. Олай болса Серіктің жаңа образына алдағы уақытта талғамы биік тыңдарманның өзі бағасын бере жатар. Серік Қазаязбаев, Ғани Қалуов, Ревю жаңалықтары. Бүгінге айтарымыз осы. Көріскенше аман, сау болыңыздар.